Дұғамен қарулан, құлшылығыңды әсемде. Азан радиосында мұсылман қорғаны бағдарламасы. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, Азан Атырау радиосының эфирінде мұсылман қорғаны бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламаға Саламат Иманғалиевті шақырып отырмыз. Иманғали орталық мешітінің азаншысы, ұстазы. Бізде жақсы жаңалық бар, өңір үшін жақсы жаңалық. Сәкең, Маңғыстауда өткен солай ғой. Құранды мәнерлеп оқу жарысынан республикалық жүлделі екінші орынды жеңіп алды. Екінші орын ғой? Екінші орын, дұрыс. Екінің өзі үлкен күш. Құтты болсын. Біз сізбен әдетте Құранның ғажайыптары, ғаламаттары, мынау адамға пайдасы, жалпы Құран туралы бұған дейін сұхбат өткенбіз. Біз соның нәтижесін көрген сияқтымыз. Сол үшін осылай сізді студияға шақырып отырмыз. Берекелі болсын, қайырлы болсын. Дайындық қалай болып еді? Ассалаумағалейкум, құрметті осы Азан радиосы ұжымы, Жандос мырза, шақыруларыңызға рахмет. Енді біз осы 2 күн алдын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының басшылығымен өткізілген 12-ші республикалық Құранды мәнерлеп және жатқа оқу номинациясы өткен болатын. Соған байланысты біздер осындай үлкен Құран жарысынан келіп отырмыз, осы жүлдемен келіп отырмыз десек болады. Осы Құран жарысының өзін жалпы қалай өткендігін бір сізге қысқаша түсіндіріп кетейін. Жалпы Құранды 10 пара бойынша жатқа, және 20 пара бойынша жатқа, 30 пара бойынша жатқа оқу, және де Құранды нақышына келтіріп мәнерлеп оқу номинациясы бойынша, осы 4 номинация бойынша жалпы жарыс өткен болатын. Енді біздің Атырау елінен 20 пара бойынша жарысқа қатысқан жүлде қатысушымыз, яғни бірінші орын алып, қанжығасына 3 миллион теңге, яғни былайша айтқанда жүлдемен оралды. Және де бізде осы Құранды нақышына келтіріп, Құранды әдемі көркем түрде мәнерлеп оқу номинациясы бойынша, республика бойынша сол 2-ші орынды қанжығамызға байладық. Мүсе тұттыңыз ба? Иә. Мүсе тұттыңыз ба? Кейде айтады мына конкурсанттар. Мен негізі бірінші орын алуға барып едім. Әрине, бірінші орын деп ниет етіп бардық. Бірақ енді соған қарай, Алла Тағала ниетімізге қарай 2-ші орынды енді бізге нәсіп еткен екен, Алланың қалауымен. Енді ол Құранды әрине өзінің нелері болады, жаңағындай, өзінің ережелері болады. Мысалы, біреулер ойлауы мүмкін, жаңағы әлемге танымал Мишар Рашид сияқты ма, әлде қандай да бір әдемі оқу деген сөз, солай оқу керек деген сияқты емес. Жалпы ол әлемдік деңгейде дамыған Құран оқу түрлері бар. Әлемдік деңгейде дамыған. Сол әлемдік деңгейде дамыған оқу түрлерін енді біз осы Қазақстан жерінде медреседе оқысақ та, бірақ арнайы мектептер әлі қалыптастырылмады осы Қазақстанда. Бірақ та біз сондай бір әлемдік оқитын қариларға ұқсатып, барынша оқуға тырыстық. Сол республикадан 2-ші орынды қанжығамызға байлап, осы енді бұл Атырау облысы бойынша іріктеуден осы 20-22-ге жуық үміткерлер қатысты. Сол үміткерлердің арасынан Алланың қалауы, әрине, Алланың қалауымен 1-ші орынды иеленіп, сол өкілдіктің атынан сол жарысқа біз ұсынған болатын. Сол жарысқа ұсынғаннан кейін енді осы артымызда осы Атырау елінің намысы бар, осы Атырау елінің былайша айтқанда ұятқа қалдырмайық деген мақсатпен, енді әрине бірінші Алланың разылығы, екінші осы Атыраудың намысын қорғап, сол Құран жарысынан орын алдық Алланың қалауымен. Әрине енді Құранның өзіндік сырларын айтсақ өте көп, бірақ бұл жерде ең бірінші біздің білуіміз керек болған нәрсе тұрақтылық, және де адам өз-өзіне деген сенімділік керек екен. Жарыста барлығы біледі. Мен оқитын нәрсені сол 20 үміткер қатысты республика бойынша. Сол 20 үміткердің 20-сы да біледі мен оқитын, қалай оқу керек екенін бәрін. Бұл жерде адам абдырамай, саспай, халықтың алдында өзін еркін ұстап, өзін жақсы ұстап, сол өзінің оқып білетін нәрсесін емін-еркін түрде оқып берсе, әрине әр адам ол жерде жүлдегер деп ойлаймыз. Енді біз енді өз-өзімізге сондай бір мотивация бердік. Өзіміздің осы Атырау облыстық өкіл имамымыз Алтынбек Ұтысқанын білесіздер. Сол Алтынбек Ұтысқанының алдынан өтіп, бізге бір кеңес берсеңіз, бізге батасын алып, сондай бір сол кісінің баталарымен, кеңесімен, яғни сондай бір жарысқа бір жақсы бір көңіл күймен, жақсы
настроймен дейді ғой, былайша айтқанда. Сонымен кірдік, бір Алланың қалауымен бір нәтижесі болды. Кірдік те топ жарып шықтық дейсіз. Топ жарып шықтық енді. Алдында жүрме көз тиеді, артында жүрме сөз тиеді, ортасында жүр жарқырап деген. Сол секілді нәрсе. Айтады ғой, 99% еңбек, 1% талант. Дұрыс айтасыз. Негізі қай жұмыста болмасын, меніңше талант керек сияқты, табиғи дарын. Кез келген адамның дауысы, мысалы, дикторлардың даусындай бола бермейді. Айтады ғой, әрбір адамның дауысы өзінің қаруы. Кез келген адамды, мәселен, сіз көзіңізді жұмып тұрып, артыңыздан келсе, дауыстаса тануыңыз мүмкін. Дауыс ол сонысымен дауыс. Ал дауысты өз ырқына көндіру, игеру, ол екінің бірінің қолынан келмейді. Дауыспен жұмыс үлкен ыждахаттылықты қажет ететін сияқты меніңше. Ал соны Құранға салу, оны біз қазір естіп көрейік. Жарысқа қандай өзіңіздің дайындалып бардыңыз? Құранның қай аятын, сүресін алып барып едіңіз? Жалпы енді біз жарысқа бұл номинация біздерде жалпы барған кезде Құранның кез келген жерінен бізге береді. Бұл жерде сіздің өзіңіздің дайындалған жеріңізді оқып беру деген әрине ондай нәрсе жоқ. Сіздің кез келген жерден бір сұрақ қояды. Сол сұрақ, сол бетті өзіңіз сол жерден дайындалып, сол мезетте былайша айтқанда біздің ақындарда бар ғой, суырып салмалық қасиет деген. Сол сияқты енді ақындар өзі суырып салып айтып атады. Бұл жерде енді өзіңнің неңді, қарақатыңды, өзіңнің бүкіл бойыңдағы бүкіл элементтерінің бәрін қосып, сол жарыста қай жерді берді, сол жерді әдемілеп нақышына келтіріп оқып шығып беруің керексің. Бұл жерде енді әр адамға берілген тапсырма бірдей. Бірақ енді біз ол жерде жатқа білмесек те, өзіміздің осы Атырау елінде жүрген кезде дайындалған жерімізді оқып берейік сізге, иншалла. Жақсы, сол мәнерлеп оқудың қазір куәсі боламыз. Жақсы, бисмилля. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم. Саламат ұстаз, әрбір нәрсенің адам тұнығын ішкен кезде бір рахаттанады ғой. Кәусарына қандым деген қазақта бір әдемі сөз бар. Қатесіз таза оқылған дүние құлаққа ол әркез жағып тұрады. Мысалы, қарапайым ғана мынау әдемі сөйлеудің тәртібінде біздің сөйлеуімізге жауап беретін адамда өзі ағза бар, мүшеміз бар. Тіс, тіл, таңдай, көмекей, өкпе барлығы қатысады. Өзінің техникасы бар ма арнайы? Мысалы, дикторларда бар. Ауаны не өкпеге жинайсыз, не ішке жинайсыз. Бірақ сіз жаңағы мәтінді оқу барысында барлық ережені іштей сақтап отыруыңыз тиіс. Ал дәл осы Құранды мәнерлеп оқуда осындай ережелер бар ма деген сұрақ қой. Әрине, әр оқудың, әр нәрсенің өзінің бір тәртібі болады, ережесі болады. Бұл мәнерлеп оқудың жалпы
түріктерде жалпы айтылады, Құран зияфетлері деген сияқты, немесе арабтарда басқаша түрлерде айтылып жатады. Енді бізде мәнерлеп оқу дегенде бізде былай жақсы бір әдемілеп оқып беру деген нәрсе емес. Бұл жерде мәнерлеп оқудың өзінің тактикалары, өзінің бір методикалары бар, былайша айтқанда. Әрбір үтірнектегі тоқталуы. Ең бірінші жалпы мәнерлеп оқуда жай басталады. Мысалы, кейбір кездерде мына қатты бір дауысты өте қаттырақ шығарып оқып ататын Құранның аяттарын көріп жатамыз, қазіргі уақытта. Бірақ бұл мәнерлеп оқудың бір несі, тәртібі бастаған кезде жай басталады. Байыппен, асықпай, жай ақырын басталады. Өте ақырын басталады. Бірақ шартында ортасында дауысты өте көтеру деген нәрсе бар. Жайлап, мысалы, сіз азан айтқан кезде де бір нәрсе, мысалы, бастаған кезде де жай бастайсыз ғой. Жай бастап, бірақ орта жағында дауысыңызды көтеріңкі қылып, бүкіл ішіңіздегі дауыстың бәрін шығарып, қатты айқайлап тұрып, әдемілеп, бірақ мәнерлеп, әдемілеп дауысты ортасына көтересіз де, төмен қарай түсіп атқан кезде дауысты төмен қарай түсіресіз. Басталуы бар, ортасы бар, түсуі бар. Басталуы бар, жай басталуы. Ортасында кішкене көтеріңкі болуы бар, шарттау шегі бар. Одан кейін төмен қарай дауысты түсіру. Бұл өте маңызды нәрсе. Өйткені бізде де республикалық жарыстарда осымен бағалады десек те болады. Өйткені біз жай бастадық, ортасында қатты дауысымызды бір көтеріп алдық. Ең соңында дауысымызды кішкене төмен қарай түсірдік. Енді біз жарысқа қатысқандардың арасында да көрдік әдемі дауысты кісілерді, бірақ енді бағалау сәтінде дауыстар өте қатты әдемі болды, бірақ басында өте қатты бастаған жігіттерді көріп жатырмыз. Бірақ енді ол орынды бермеуге себебі содан болды ма деп ойладық өзіміз. Менің өзім ойым жеке содан болған шығар деп ойлаймын. Өйткені ол әлемде дамыған үрдіс оқу мәнер. Мысалы, мен өзім білем, мысалы, әлемде осы мәнерлеп оқу өте қатты дамыған соншалықты өте үлкен жүлделі қорларды осы мәнерлеп оқуға қояды екен. Мысалы, біз қазір көріп отырмыз ғой, 10 пара жаттау бойынша, 20 пара жаттау бойынша, 30 пара жаттағандарға автокөлік беріп жатыр қазіргі уақытта, мысалы, республикалық Құран жарыстарында. Ал әлемдік жарыстарда қандай десек, әлемдік жарыстарда мына мәнерлеп оқуға өте үлкен жүлделі қорлар қояды, ал манағы 30 параға оған төменірек қояды. Қарилардың жарысына. Бұл мәнерлеп оқу кез келген адамға, былайша айтқанда, бір мақтанғандай болмай-ақ қояйық, әрине, бірақ бұл өте қиын нәрсе. Бұл мәнерлеп оқу өте қиын оқу үрдісі. Иненің ұшымен жүргендей. Әр әріпке тоқтау, ол жерде демді ұстау, демді ұстаған кезде, оққан кезде өз-өзін контроль ету деген сияқты, контрольді ұстау өзіңді, оның бәрі былай нәзік нәрселер. Саламаттың осы сарқытын алып қалып жүрген оқушылар бар ма? Біздің қазіргі уақытта енді өте көп демесек те, бір аз ғана жігіттер бар, үйретіп жүрген шәкірттеріміз бар. Болашақта енді біз Алланың қалауымен, әрине, осы 2022 жылы республикалық азаншылар жарысында, енді осыны айта кетсек те жөн болар деп ойлаймын. Республикалық жарыстан Алланың қалауымен 3-ші орын алдық азан жарысынан. Енді осы 2023 жылы мәнерлеп оқудан енді Алланың қалауымен 2-ші орын алдық. Енді болашақтағы мақсатымыз, Алла бұйыртса, осы өзіміздің артымыздан өсіп келатқан шәкірттеріміз, үйреніп келатқан оқушыларымызды тәрбиелеп, осы республикалық жарысқа барынша, былайша айтқанда, не деп айтады? Жарыс жолына қою, дайындауға, иншалла, әрекет жасауға тырысамыз деп ойлап отырмыз. Бізде мектеп қалыптассын, тілек сол. Осы тәтті жерінен үзейік. Қалған сұхбатты сіз 1-ші орын алған кезде жалғастырамыз. Рахмет. Қадірлі тыңдарман, YouTube көрермен, бүгінгі осы қариларымыз көп болсын.